қанша ғасыр өтсе де жер жерге бөлініп, жекен суға бөлініп, бірінің бірі басын құрай алмай жүрген қателік, ұлттың қателік. Қайдан келсе, одан келсін, кімсің дегенде қазақтың баласымын деу керек бір-біріне. Біріңді қазақ, бірің дос көрмесеңіздің бәрі бос. Бөліну үлкен қателік. Ағұштап Бақтыгереева, ақын, Қазақстан Республикасы мемлекеттік сыйлығы мен Алаш халықаралық әдеби сыйлығының иегері, Батыс Қазақстан облысының құрметті азаматы, Өрімтал, Наз, Қуанышым Әңкәрім, Сен ойлаймын, Ақ қанат, Ақ желең, Сүмбіле секілді бір қатар кітаптары жарық көрген. Адамзат қателігі. Адамзат табиғаттың өзіне сыйлаған сыйды қадірлей алмады. Неше ғасырдан бері Алла Тағаланың өзі оған орман беріп еді, оны кесіп атыр, өртеп атыр, тапап атыр. Неше ғасырдан бері керемет мөлдір бұлақ беріп еді, оны ұлайлап отыр, өздері біле тұра, өзенді тоқтатып отыр, балығын өлтіріп отыр, даланың алайда қызығын дарақатында көрдеп берген жәндігінің бәрін құртты. Одан кейін даму керек болып бәрін ойлап шығарды. Ауаның төменгі қабатын бәрін қыздырып жіберді. Енді қазір мінекей сонау мұзды мұхиттар ериді деп отырмыз. Ол қалай болады? Баяғы Нұх пайғамбардың кемесі жүзетін топан су әкеле ме? Одан кейін қайтадан тағаңыздар қайта туа ма? Ол бізге беймәлім. Бірақ дәл қазір адамзаттың мінезінде осы бүгінгі болып атқан мынау эпидемия, пандемия, мынау осының өзін тіпті адамзат ойлап шығарғанның өзінде де адамзаттың пейіліне қарай жасалып жатыр. Біріне бірі күн бермеу, бірін бірі көпсіну, бірін бірі қызғану, тіпті жердің өзін Алла жасаған қызғану бір бірінен. Міне соған неше бәлен ойлап табу. Енді біз білеміз, Сахаровтың өзі қатты өкініп өтті ғой. Мына бомба ойлап тапқан. Талай ғалымдар соңынан бармағын ұстап өтіп отырған. Қап бекер істедім деп. Бірақ дамуды тоқтатпайтын шығар. Енді алдағы күндерде адамзат неден өкінеді? Адамзат өзді-өзді бір-бірінен алшақтайды. Бала анадан алшақтайды, әке баладан алшақтайды. Сөйтіп барып, әркім өзімен өзі болып барып, жаңағы бізге соны бір Құранда жазылған деп, әжелер арыстан айтып кеткен ертек сияқты өз-өзінен құруға жетпесе болады. Құруға жетпесе болады. Әлгі горе атылма деген біздің кезімізде шығарма оқып соны горе атылма дейтіміз. Адамзат білген сайын қолана түседі, білген сайын бұзыла түседі. Адамзаттың мысалы сәби қалпы, сәби адал ғой, таптаза шынын айтады, таптаза қабылдайды, есейген сайын қоланады. Міне сол адамзат осы не ғұрлым ғылым білімді білген сайын қоланып, мысалы қазір мына бүтін компьютердің сырларын білген сайын, енді сол компьютер арқылы елінде, үкіметінде жекелеген адамдарды да балаларымыз алдында ойлағанбыз компьютерді күшті білсе екен деп, енді солар хакер болып ұрлап жатыр ғой. Міне осындай адамзат дамуыменен адамзаттық мінезінің екі ортасында түрлі жайттар бар, түрлі жайттар бар. Неге мен керемет ағып жатқан өзенді тоқтатып, өзіме жеке су тоғанын салам? Неге оны кілттеп құшақтап отырам? Неге басқаға, қасымдағы көршілерге бермеймін? Кеше ғана Өзбекстаннан тасып кеткен тоған ауылдарды шуып, адамдар тұрлатып кетті. Оның бәрі адамгершілікке жатпайтын нәрсе ғой. Жай ғана ойлағанда оны ғылыми түрде дәлелдемей-ақ. Осындай нәрселер адамзаттың жалпы қателігі. Бұл тек біздің ұлы далада емес, жалпы әлемдегі адамзат осылай азып-тозып келатыр ғой. Сонау керемет мұхиттары бар, ғажайып дамыған елдер. Біздер ойлаймыз, біз көшпенді артта қалдық, олар мәдениетті. Сол мәдениеттің өзі теңіздің астындағы бәрін құртып жатыр ғой. Мына ойлап тапқан осы пластика бөтелкімен ақ бүтін теңіздің астындағы жәндігін өлтіріп жатыр. Ал ол да адамзаттың өзіне берілген байлық еді. Сондықтан дамыған ел, дамымаған ел, оқыған ел, оқымаған ел барлығы жиналып осындай қателіктер жіберіп жатыр деп ойлаймын. Ол қателігі.
көз алдымызда біздің ұлтымыз тілінен безді, дінінен безді. Көз алдында біздің ұлтымыз өзінің сонау бір жаңағы дәстүрлі ата-бабасы аңсап қоятын, балаға қоятын есімінен де айырылды. Бұл ұлттың әрине қасіреті, қателігі. Неге сен біреудің есіміне қызығасың? Неге сен біреудің өміріне қызығасың? Сенің өзің бар емессің бе? Сенің өзіңнің бет бейнең сияқты, өзіңнің келбетің сияқты, өзіңнің ұлттық болмысың бар емес пе? Мына сол содан сыртқы түрімізді өзгерді көріп отырсың. Содан барып ішкі жан дүниемізді де өзгерттік. Әсіресе тілді жоғалту біздің ұлт үшін үлкен қасірет. Бірақ оның қазір үлкен мысалы бар. Мысалы еврей ұлты. Жоғалған тілін қайтадан қалпына келтірді. Біздің тіліміз жоғалса, біз іштене сақтай алмаймыз. Басшылық қызметтегі азамат ау деп үміт артып, ертеңімді жасайтын осы жігіт ау дейтіндердің мінез құлқы өзгеріп кетті. Тіл өзгеруге байланысты. Оған сен азаматтық, ата-баба дәстүрі, отанды сүю, мынау дала батырларының ерлігі немесе не үшін осы далаға байланған біздің бабалар өзінің ғұмырын кешті, ғұмырын қиды. Кім үшін? Ұрпақ үшін. Және соны сақтау үшін деп айтсаң, оның бірде бірін қабылдамайды. Себебі олар жаңаша ойлаймыз дейді де, жаңаша бір нәрсені өздерінше жасап алды да қол үзіп кетті. Ал сонша ғасыр Қытайдың Конфуцийге басиетіне не? Оның айтып кеткен қағидасын олар сақтап отыр. Ол айтады, бабаның ісін ата, атаның ісін әке, әкенің ісін бала, баланың ісін немере, жалғау керек сол қалпында дейді екен. Міне сондықтан да бәлкім олар көп, бәлкім олар еңбекқор, бәлкім олар жаңағы заманға осындай бейім, осындай. Ал біз болсақ, атамыз айтты білмейміз, бабамыз айтты білмейміз. Ал бабаның айтқанын ата, атадан кейінгі бала жоғалтып алды. Ал қазір өкініштісі жасыратыны жоқ, қазіргі бала әкемнің ісі дегенді жалғап атқан балазғандай. Өйткені біз қазір қалай болып отырмыз, статистикаға жүгінсек, 100 баламыз үйленсе, 45-і 50-і ажырасып кетіп жатыр, яғни 45-50 бала әкесі өсіп жатыр. Одан кейін 1000 баламыз үйленсе, 500 отбасы ажырасып кетіп жатыр, 500 баланы жалғыз басты ана жетектеп жүр. Сондықтан жаңағы дәстүр бұзылған жерде ұлттың да басына қатер төнеді. Яғни біз бабалардың ошағыңды сақта, ошағыңның отын сақта, өзіңнің шаңырағыңа ие бол балам деген сөзден айырылдық. Мен өзім білем, мен өзім сүйтем, мен еркімін, еркін өмір сүрем. Қыздарымыз енді жаңа кітап жазып, жігітті өзім таңдауға құқылымын деп айқай салып шықты. Ал Еуропаның біз мысалына қарасақ, өздігінен өз бетімен кеткендер қазір адамзаттың бүтін заңдылығын бұзды. Олардың да өсі өніп жатқан шамалы. Көріп отырмыз. Мысалы, әлгі бір тектілердің үйленуі деген ол сұмдық табиғатқа қарсы нәрсе. Міне осының барлығын енді біздің қыздар әкеліп, жаңа жазба түрде жастарға үйретіп жатыр. Бұл бұзылудың ең үлкен сатысы. Бұл да өкініш ұлт үшін. Бұл да өкініш ұлт үшін. Әр нәрсе өзінде болу керек. Ана, ана болалу керек. Бала, бала болу керек өз борышын. Әке, әке болу керек. Міне осының барлығын біз баланс дейді ғой, табиғи баланс жоғалды. Соның кесірінен біз мына осындай қасіреттер шегіп жатырмыз. Мына осындай қасіреттер шегіп жатырмыз. Біз соған үлкен ұлттық идеология жасай алмадық. Тым болмаса біз егемендік алып Ататүріктің жасаған жасай алмадық қасымыздағы өзімізге ұстас Ататүрік. Ататүрік
Түркия үшін үлкен нәрсе жасады ғой, жасады, ол бар тарихтың мысалында. Ал біз еліктегіш болып шықтық, біз жаңағы осал болып шықтық, өз дәстүр, өз тарихымызды іздеуде де осал болдық. Оған әрине қоғамның түрлі жағдайлары әсер етті. Егер өзіңнің дәстүріңді іздесең, сен ұлтшылсың. Олар атылып та кетті ондай. Мысалы, қазіргі тауып алып оқып отқан жастардың өкінішке орай, әрі қуанасың, әрі өкінесің, Байтұрсыновтар, Мағжандар атылып кетті. Азаматтарымыздың бәрі, ақылдымыздың бәрі атылып кетті. Содан кейін тобыр қалды. Ал тобырменен негізі қиын. Тобырменен қиын екен. Тіпті Абайды оқыған адам түсінеді. Абайдың өзін оқып отырса адамдар, сол өз Абайдан көп нәрсе алар еді. Ал өкінішке орай біз тіл білмейтіндер Абайдың жазған Абай кезіндегі сөздердің мән-мағызын ұға алмаймыз. Біз жалпы қазір бар боламыз ба, жоқ боламыз ба, қалт-құлт етіп тұрмыз ғой, жасыратын жоқ ол. Егемендік алғанмен де, жаңа дамып жатырмыз дегенмен де, тілімізді өзіміз, өз тілімізді кері үйреніп жатырмыз. Ал ағылшын тілін тезірек үйреніп, өз тілімізді үйрен алмай жатырмыз. Мысалы, осы өзіміздің журналистикадағы күнде оқып, дұрыс сөйле, сөйлемді дұрыс құр, сөйлеген сөзіңнің мәні болсын, бастауыш баяндаушы болсын деп оқытқан балаларымыздың өзі келіп, біз сізге келе жатырық дейді. Ол қандай нәрсе? Ол мәдениет сөйлем емес. Міне осындай нәрселердің барлығы біздің сол құндылығымызға мән бермегеннен кетіп жатыр. Оған зиялы қауымға кімдер қосылып кетті? Зиялы қауымға анамынан сатып оқып диплом алғандар, ұлтымының алдында сөз сөйлеу білмейтіндер, кішкене малы барлар, билігі барлар, сөйтіп зиялы қауымменен біз екі ортасын ажырата алмай қалдық зиялысыз қауымын. Соныменен зиялы қауымды іздеген жаңағы ұлт, халық кімді тыңдарға білмей қалған кезеңге келдік. Ол ұлттық идеологияда кетіп қалған қателік. Яғни бесіктен тәрбиелеу қателігі кетті, идеологиялық ұлттық тәрбие қателігі кетті, сосын саясат анау мынау араласты да біздің ұлттық тәрбие қазір қалай десек те шытынап тұр. Адам баласы құлап тұрып сосын үйренеді. Мысалы, суға кеткен адам талғармайды дейді. Егер ұлт ретінде жоғалғандарын қаламаса, бір кезде ұрпақ қайтадан өзінің тамырына, өзінің тегіне, өзінің еліне бұрылады. Қазір жасыратыны жоқ, егемендік алғалы шетелге қызылушықтан барлық ақшалы бала шағасының бәрін шетел көшіріп тастады, солай ма? Солар өзінше гранттарды алды, солар өзінше оқуға мүмкіндік алды, ойлай шетелде оқыса менің балам ғажап болады. Ал ғажаптар бәлкім өзіңнің топырағыңнан шығар. Шетелге бәлен консерваторияға, мысалы Италияға оқытып, тағы анау Венаға оқытып алып келсінші біреу, ақшасы көп баласын. Димаш Құдайбергендей ән салар ма екен? Ал Димаш ауылда Ақтөбенің музыка мектебінен ән шырқап шыға келді. Біз соның да дауысын танымадық, көрмедік, ауылда конкурсқа қатыстырмадық. Міне біздің ұлттың осындай бір шалағай, біздікі емес оныкі, біздің жақтыкі емес ана жақтыкі, осындай бір сорлылық мінездерінен кетіп атқан қателік көп. Сондықтан біз қазір ұлт ретінде кімсің дегенде қазақпын дейтін дәрежеге жетуіміз керек. Ал ол оған әлі ұзақ керек сияқты, менің байқайтын. Астанаға барсаң қай жақтықсың деп сұрайды екен бір-бірінен. Сен қай жақтан келдің? Не шаруаң бар қай жақтан келгенде? Талдықорғаннан келді ме? Жаңақорғаннан келді ме? Ескіқорғаннан келді ме? Не шаруаң бар? Осы ұлы даланың қазағының баласы ғой. Жоқ сұрайды, қай жақтан келдің? Ішінен бөліп отырады. Бұл ұлттың сорлылығы. Осы жойылмай, қазақ басы қосылмайды.
қазақ бас қосып отыр. Қай бала, қай өңірден келсін, икемді, сауатты, білімді болса, соны алу керек жұмысқа. Ал сол жоқ болған жерде әділеттілік жоқ көріп отырмыз. Анау-анаусын сүйреп әкеледі, мынау-мынаусын сүйреп әкеледі, жасыратыны жоқ, халық та біледі, Құдай да көріп отыр, өздері де біледі жаңағы. Анау-ананың күйеу баласын әкеледі, анау-ананың жиен баласын әкеледі. Жоқ, әрине, олар да жұмыс істеу керек шығар. Бірақ ол, мысалы, басқа бір сауатты баладан артық па жоқ кем бе? Салыстыру керек. Салыстырмаған жерде, әлгіндей адалдық жоқ жерде осындай қателіктер кетіп жатыр. Бұл қателіктің зардабы тиіп жатыр. Кәдімгі ұлттың дамуына тиіп жатыр. Жастардың өсуіне тиіп жатыр. Жаңағы шала шарпы оқыған, қолдан жаңағы дипломдар жасаған, үйтіп-бүйтіп отырғызған жігіт, ана адал өскен жігіттен кем түсіп тұр. Соны біз әлі көре алмай тұрмыз. Біздің замандастардың қателігі әлі де бірін-бірі қадірлеп, әлі де бірін-бірі оқып, әлі де бірін-бірі ай осы ғажап деп сөз айтпайтыны қателігі. Ал қыздар жазуына мүлде теріс қарайды біздің ұлтымыз. Жалпы барлық әдебиетте де солай. Осы әйелдер не бітіреді, осы қыздар не бітіреді деп біздермен санаспайды. Тек арасында арпалысып, арасында сол өзіміздің тірлігімізбен келе жатырмыз. Қазанымыздар қалап, табағымыздар қалап, баламыздар қалап, қаламымыздар қалап, бірақ біреусі отырып жаңағы ай осы бір қазақтың қызы дұрыс-ау деп сол бір сөйтіп көңіл бөлуге құштар емес. Қабаттасы осы қыздар. Ал өкінішке орай қазір қыздар көбейді әдебиетте. Қыздар зерттеп жатыр, қыздар сын жазып жатыр, қыздар әңгіме жазып жатыр, қыздар аударып жатыр, аударылып жатыр басқа тілге. Бұл не деген сөз? Бұл біздің ұлттың о баста анасын сыйлағаны. О баста біздің ұлттың, біздің даланың қыздарының ешқашан жаңағы төмен болмағаны, қыздарын құрметтегенінің бәрібір қанда келе жатқан белгісі. Ал сөйте тұра кешегі дәуірде бізді әлгі тең правалы деп басқа жолға салып жіберді. Тең правалы деп күйеуімізбен арпалыстық. Жаңағы менде заң айтам деп заңмен арпалыстық. Жаңағы өзіміздің ошақ қасындағы отбасын сақтау. Қызымызды ұлтқа қосып тәрбиелеу. Ұлымызды жаңағы нарғасқа жігіт етіп ұлтқа қосып тәрбиелеуді ұмытып кеттік. Көрдіңіз бе? Ол саясат бізді екінші жаққа апарып тастады. Содан екі қолын бүйіріне қойып біздің келіншектеріміз біздің заманнан бастап шықты. Сен тапқан ақшаны мен де табам, әдірам қал, сен еркек болып не бітіресің деп жігіттердің азаматтың беделін түсірді. Содан азамат өзінің туған баласына құрметті болмай қалды. Әйел еркіндік алды дейік. Әйел барлық салада бар дейік. Әйел енді бір кезде бір тайпа болды ғой. Жігітті әйел таңдайды. Бәлкім оған да жетер. Қазір сол заң шығартар, айқайлар шулар, бірақ бәрібір менің айтатыным бар. Жас кезімді айтыппын оны. Махаббаттың болмайды ау жолы жаңа. Қыз үлесі қашанда болу ана. Жаным деген жігітті жеп көрмеңдер, өзі сүйу қыздардың сорғаны. Ал қыз бала айта ғой жігітке, сен маған ұнайсың де. Ал соған тие ғой, шыға ғой. Ай қиын. Қиын. Мына табиғат бізден көрі бөлек қой. Бұл бізден сұраған жоқ қой. Кімді ер, кімді әйелді жарату. Сондықтан әйел өзінің негізгі мақсатын, негізгі сүйкімді болу, өзінің миссиясы, сүйкімді болу, сүйікті болу, сұлу болу, ана болу, мейірімді болу. Осынсын сақтай алмай, мен барып күйеу таңдайым деген ол. Білмеймін.
қазір көп балалы анаға көмектесейін десең, солардың жүріс тұрысының өз адам жоржыта. Анау әйел баласына, қызына қандай үлгі тәрбие береді деп ойлайсың. Салауатпен сөйлесу, өйткен олар жаңағы ешқандай кітаптың бетін ашпағандар. Ал кітап бетін ашпаған сауатсыз адамдар мен тек дипломы бар сатып алған латынайдан. Олармен сөйлесу өте қиын қазір адамдарға. Өте қиын. Маған өкпелер өкпел емес, менің өмірден көріп түйіп отырғаным осы. Олармен сөйлесу қиын. Олармен сөйлесу қиын. Көп балалы аналар кешегі біздің қыздар өзіміздің. Олар нөйлеп атыр. Нөйлеп атыр. Жаңағы айтқан сүйген жігіт сені балаңмен тастап кетпеседі. Сүйгеніңе шықсаң. Қастерлейтін сені. Аялайтын адамға шықсаң. Екеуің бірлесіп со баланы өсірер едің ғой. Неге көп баланы жетектеп алаңға шығамын мен? Ал ондай жағдайда біздің депутаттар, үкіметтегі саясат ойластыру керек еді ғой. Баяғыда да көп баласы болған даланың әйелінің. Бірақ азаматы жол жүріп кеткенде сенің ештеңеге мұқтажың болмау керек деп, тамағын түгендеп, киімін түгендеп, даладан барып түлкі атып келсе де жаңағы керемет ішігін кигізіп үстіне сөйтіп отырған жаңағы әйелдің, әйелін алақан жайғызбаған. Мұны осының барлығы жаңағы әр ошақ басындағы ұлттық тәрбиенің жоқтығы, әрі біздің мына саясаттағы да кеткен қателік деп қараймын мен. Ал негізі ойлану керек қыздар, кімге бала сыйлайды, кімнен бала туады, сүйе ме ол сені, сыйлай ма ол сені, балаңа жауап бере ме, оның бәрі жаңағы тағы қыз тәрбиесі деген нәрсе тұрады. Біздің қалай болғанда да ұлы даланың ұлы тәрбиесінен қол үзгеннің қасірет әлі де көп. Көп болады әлі қасірет. Адам сыйламау, одан қасірет шегеді. Бала бағалмау, одан қасірет шегеді. Ана болалмау, одан қасірет шегеді. Ол анна мұннан үйрен белте берудің қажеті жоқ. Негізгі ұлы далаң не деді, бабаң не деді, сол бағытта ұсталып, бүгінгі білімге, бүгінгі ғылымға ұмтылып, адам өзіне сыйлап өмір сүру керек деп ойлаймын. Әдебиет соңғы жылда оқылмай қалды. Міне жаңағы барлық адамзат қателік әдебиет оқымағаннан кетіп жатыр. Кітап оқылмайтын болды, жасыратын жоқ. Қазір қандай керемет жағдай жақсылардың үйіне барсаңыз, кітап тұрған жоқ үйінде, дүния тұр. Қандай бай келіншекті қарасаңыз, байлығының бәрі үсті басында үлгілі, кітап жоқ үйінде, оқымайды көбі. Көп оқымайды. Ал біз шулап-шулап, айқайлап балаларға да оқыталмай отырмыз. Сол кітаптың оқылмауына байланысты көз алдымызда ұрпақ тәрбиесі өзгеріп кетті. Кітап оқудың орнына қазір біз поэзия, әлемдік поэзия, ұлттық поэзияның биік, әдемі шумақтарын білмейміз. Қазір біз шуылдап айтысқа бару арқылы жазба поэзияның бағасын түсіріп бердік. Айтысты ұлттың бір өзіндік өнері дегенді жалау жасап алдық та. Я, ұлттың өнері ғой, ол бір садақа, жиын, ас берген, тойда қызық көру үшін топ жиналып айтыс жасайды. Ал қазір анда да айтыс, мында да айтыс не болып кетті? Жас баланың өлең кітабы шықпайды, ақшаның бәрі айтыста. Соныменен айтыс өлең алғалы жаңағы қиындап кетті, мына поэзияны оқу, түсіну қиындап кетті. Жұрттың деңгейі міне соңғы кезде өлеңді айтыс екен, ауызекі айтатын біртеп сөздердің тізбегі екен деп ойлайтын болды. Шын поэзияны оқпайтын болды. Сонда өткенде қолыма қалам алсам кешкіде мынадай ой түсті. Біздің академик Зейнолла Қабдолов айтып еді, әдебиет ардыңыз. Қалам ұстадың екен, арлы бол. Әдебиет табалдырған аттадың екен, жалған сөйлеме. Тек қана арыңмен жұмыс істе. Міне әдебиет ардыңсы деп кетіп еді академик. Біз соған иланып едік.
ал қазір академик Қабдолып одын үйелік. Мен оған жолығайын десем жолыға алмайым, содан ой келді. Әдебиет ардыңысы болмай қалды ау жанаға. Поэзия айтыс болып сіңіп жатыр санаға. Ақын деген тәңірінің ең сүйікті ұлы емес, Ақшалының тойындағы сайқымаз ақтамада. Менің қателігім өзім кейде өмір жолымды. Әкем ерке өсірді де, соғыстан кейін әлгі ажараланып келіп мені көрді де, одың үстіне жалғыз қыз болдым. Қыздан сол еркелетіп, соғыстан аман келдім осы қыз үшін деп еркелетті де, одан әжем бауырына салып алды да, мына қазақ дәстүрі бойынша анамды бір ретте ана демеді. Күнге күйген, дала жұмысынан, колхоздың жаңа комсомолсың деп анда жұмсаған, мында жұмсаған қысы жазы. Еңбектен қол үзбейтін бір әйел келеді таңертең ерте кетіп кеште жұмыстан. Содан әлгінің түрін көремде әжеме жабысып алып, мен сенің қызың емеспін, сен жамансың деймін әлгіге. Күйіп кеткенсің, қап-қара қарағатынсың, мен аппақ әжем қызымын деп әлгі еркеліктен. Соған мен анамды 13 жасқа дейін ана деп айтпадым. Ешқандай айтқанын тыңдамадым. Сонша мені неге әкем еркелетті екен деп. Соған өкінді, бірақ ана деген ғажап екен кейін түсіндім, сонтан көп жазамана жайды. Сөйткенде оның жүрегі ешқашан маған бір реніш білдірген жоқ. Сол күлген қалып менің еркелігімді кешіре берді. Жаңағы көзімен аймалап еркелеті болды. Бір рет қаққан жоқ. Сөйтіп сол анамды шіркінай, кішкентайымнан ана демедім ол деп осы бір өкініш тұрды. Одан кейін әрине өлең жазғанымды көрді, құрмет көргенімді көрді. 80-ге дейін өмір сүріп, сол кезде ойладым, қайтардым ба, ақсүтіңді қайтармадым ба, қайтардым ба еңбегіңді деп әлі күнгі сол өкінетін бір өкінішім осы. Сондықтан айтар едім, қыз бала әрқашан анасына жақын болу керек екен деп айтар едім. Қыз бала әрқашан анасын аяу керек, сонда ана мейірімді болса, осы барлығына тарайды. Арқалап туған жердің сағынышын, жүрген жоқ атақпен даңғалу үшін, бастықта депутатта болған жоқпын қалқым ақын қыз болып қалу үшін деп, сол өзімнің қойып-қойған бағытымды ұстап жүрдім. Қазір кейде ойлайым, неге мен осы? Қазіргі кезге қарағанда неге бастық депутат болмадым екен? Немеремде үй жоқ. Балаларымда, олардың балаларында шетелде тұратын жинақ жоқ. Солармен бірге қосылып осы өмірді сүрмедім бе деп кейде осылай ойлаймын. Кінәламаңдар. Ал ақымын шынымды айттым, шындық бар дедім. Шүкірмін ғой енді ол жағы бөлек. Ал мына қазір қоғамға қараймын да, неге ана депутаттың балаларының бәрінің үйі бар Астанада, Алматыда, бәрінің машинасы бар, қандайын мінем демей, өздері де рахат. Мен отырып 100,000 теңге жаңағы зейнетақыға қарап, ау депутат болсаң ана қара, тегін тұрасың, тегін жүресің, тегін ұшасың, тегін қыдырасың, қанша зарплатың болады, қандай мүмкіндігің болады. Қазір мен 100,000-ға қайда бар демалам, қайда бар емделем, немереме не берем. Ал осындайда кейде өкінем, бірақ бұның бекер шығар. Адалдық дегенді абайдан оқыдық. Талап етпек, терең ой, қанағат рахым ойлап қой, бес асыл іс көнсеңіз дейді. Қанағат рахым деген нәрсені білмейтіндер қазір. Не істеп отыр? Оны халық көріп отыр. Оны елдің көзі, Құдайдың көзі көріп отыр. Ал менің әжем айтатын, бәрінің есебі бар. Бәрін Алла қайтарады. Өздері шалқығанның баласы кемдік көрер. Сен қиналсаң, сенің жақсылығың ұрпағыңа қайтар. Жетатаңа қайтарады, асықпайды Алла. Деуші еді,
Соған да сеніп, тәуба деп өмір сүріп жатырмын арақтарым.